Алматыда Алатау бөктеріндегі өртті дер кезінде анықтайтын жүйеске қосылды. 360 градус қайналатын аумақты тәулік бойы күзететін камералар Шымбұлаққа, Медеуге және Бутаков шатқалының жоғары жағына орнатылған. Бұл туристер көп келетін орындар. Камералар радиусы 40 шақырымға дейінгі жерді көре алады екен. Түнде және жауынды күні де мінсіз жұмыс істейді. Камераларды орнатып, басқару орталығын жабдықтауға 224 миллион теңге жұмсалған. Мамандар 10 күндік дайындықтан өткен, операторлар түтін шыққан жердің нақты координатымен картинасын жедел басқару орталығына береді. Үш камерадан келген ақпарат 2 айға дейін орталық компьютерде сақталады. Центр оперативного управления дейді, соған ақпарат келіп түсіп отырады. Күнделікті камералар жаңағы өрт болған жағдайда алдын ала байқап, координатымен осы соға түсіп отырады. Содан біздің инспекторларға ақпарат жіберіліп отырады алдын ала.